тебя какие-то проблемы, старпер? Вам пи***ц, ублюдки. Юлиан! Кто так отмудохал моего брата? Черт один! Наехал не по делу! Один? Сәлеметсіздер ме құрметті киносүйер қауым, бүгінгі айтатын киномыз 2021 жылы шыққан Никто, яғни ешкім фильмі жайлы. Фильмде қанды кадрлар көп болғандықтан біз оларды барынша көрсетпеуге тырыстық. Фильм тергеу бөлмесінде отырған кісінің кадрынан басталады. Оның бетінде көптеген гематома мен жарақаттар бар. Сырт көзге өте жауыз адам екені анық көрініп тұр. Бұл кісінің есімі Хедж Менсел. Ол ешқандай алаңсыз темекі шегіп, қойнындағы мысығын еркелетіп отырады. Ал детективтер оның кім екенін біле алмай отыр. Да кто ты такой? Я... Никто. Кадр біраз уақыт артқа оралады. Ол қарапайым, бірқалыпты және өте тыныш адам. Оның күні таңғы дене тәрбиесінен басталып, зерігерлі жұмыспен аяқталады. Сонымен қатар ол өмірі мусоровозға, мусор тастауға үлгермей қала береді. Общем, оның өмірінде ешқандай өзгеріс жоқ. Ол бір күні түнгі уақытта бөлмесінен шығып, күндегідей балаларының бөлмесін тексереді. Ол жаймен төмен қарай түседі. Сөйтсе үйінде ұрылар жүр екен. Ол телефонды алып полицияны шақырмақшы болғанда ұры оны байқап қалады. Ұры оған тапанша оқталады. Хедж оған өзіңді бас деп ақша тұрған тәрелкені ұсынады. Это все? Ұры ақшаны алып жатқанда оның қолындағы татуировканы байқап қалады. Ұрылар одан қолындағы сағат пен обручалканы да сұрайды. Бірақ Хедж тек сағатты ғана береді. Осы уақытта ояу баласы екінші ұрыға шабуыл жасайды. Ұры серігіне көмектесу үшін жас балаға тапанша оқталады. Мұны көріп тұрған Хедж ұрының артынан келіп, гольф таяғымен ұрмақшы болады, бірақ олай істемейді. Отпусти его, сынок! Хедж баласына ұрыны жіберуді айтады. Ал ұры баланың бетінен ұрып, екеуі де қашып кетеді. Бұл баласына ұнамай қалады. Сосын полицейлер келеді. Хедж өзінің үйіне ұрылар түскені үшін кінәлі сезінеді. Бұл уақытта Блейк пен полицей Хеджтің әрекетсіздігі үшін оны критиковать ете бастайды. Ол сол күні түнде ұйықтай алмайды. Қасында жатқан әйелі Бекки. Болған оқиғадан кейін Бекки оған қарағысы да келмей қалған. Сөйтіп Хедж ұйықтау үшін басқа бөлмеге аттанады. Сосын Хеджті шынайы жақсы көретін адам оның қасына келеді. Боишься? Чего мне бояться? Ты же рядом. Келесі күні баласы Блейк әкесінің өткені жайлы сұрайды. Бұл оған мектепте тапсырылған үй жұмысы үшін еді. Бірақ анасы Блейкке лучше ағасының немесе атасының өткенін сұрауды ұсынады. Өйткені Хедж әскерде жай ғана қызметші болған еді, ал әкесі ештеңе айта алмайды. Сосын кейінгі кадрда Хеджтің көршісімен танысамыз. Көршісі әкесі өлгеннен кейін артында қымбат көлік қалдырғанын айтып мақтанады. Сожалею об утрате. Да было бы о чем сожалеть-то. Стильная малышка ведь. Сосын Хедж жұмысына аттанады. Ол металл өңдейтін заводта жұмыс істейтін. Ол жерде әйелінің інісі Чарли де жұмыс істейді. Чарли оған түнде болған оқиғаны естіп тапанша береді және еркек болсайшы деп кемсітеді. Не парься. Предохранитель. О, прости. Сейчас. Чарлиге енді отбасымды жақсылап қорғаймын деп уәде бергеннен кейін Эддиді кезіктіреді. Ол Хеджге мен сенің жағыңдамын, сен дұрыс жасадың деп айтады. Короче, я думаю, что ты все сделал правильно. Лучше бы ты не смог. Сосын Хедж өзінің бөлмесіне барады. Радио арқылы іздеуде жүрген інісімен байланысады. Хедж оған болған оқиғаны тәптіштеп айтып беріп, не үшін шабуыл жасамағанын айтады. И еще он был не заряжен. Жұмыс күні аяқталғасын Хедж әкесін көруге аттанады. Ол Зейнеттегі ФБР агенті Дэвид еді. Ол қарапайым өмір сүріп, өзінің отбасы үшін керексіз екеніне көңіл күйі түседі. Ол тіпті оның көмегі керек болғанда жәрдем қолын соза алмады. Сосын ол үйіне қайтады. Кешкісін үйінде қызы браслетті жоғалғанын айтады. Хедж оны ұрылар алып кеткенін түсінеді. Сөйтіп қайта Дэвидке барады. Әкесі ұйықтап жатқанда оның киімін киіп, паспорты мен тапаншасын алады. Бірақ әкесі оянып кетеді. Мне надо закончить одно дельце. Ну так закончи. Ол ұрының қолындағы татуировканы еске алып, бірнеше тату салонға кіреді. Есінде қалған тату кімде болуы мүмкін деп сұрап көреді. Кезекті бір тату салонда оның өтірігі ашылып, татуировщиктер Хеджті қорқытпақ болады. Бірақ сондағы егде жастағы кісі Хеджтің қолындағы екі картаның татуын көріп қалады. Ол бірдеңені түсінгендей қорқып бөлмесіне кетіп қалады.
Татуировщик оған тату кімдікі екенін айтады. Хедж ұрылардың үйін табады. Ол ер кісіні тапаншамен ұрып, оларды қорқытады. Олар ерлі зайыпты жоп екен. Сосын сағатын сұрайды, бірақ қызының браслетін көрмейді. Сосын Хедж көрші бөлмеден жылаған дауыс естиді. Онда ауру сәбиді көреді. Сәбидің әке-шешесі үйден кетуді өтінеді. Сосын Хедж көшеге шығып, кірпіш қабырғаны ұра бастайды. Сосын үйіне жеткізетін автобусқа отырады. Сосын ол автобусқа қара киімді бұзақы жігіттер мінеді. Олар пассажирлерге тиісе бастайды. Ал Хедж ішінде жылдар бойы жиналған ашу ызаны шығарып алмақшы болады. Ол жүргізушісіне сыртқа шығарып, жігіттермен төбелесті бастайды. У тебя какие-то проблемы, старпер? Вам пи***ц, ублюдки. Олар Хеджге бірнеше соққы береді, бірақ ол артқа қайтпайды. Бұзақылардың бірі Хедждің артына пышақта сұғып алады. Алған жарақатына қарамай Хедж бұзақылардың бірнешесін ұрып үлгереді, бірақ оны автобус терезесінен лақтырып жібереді. Хедж қайта өзіне келіп автобустың ішіне кіреді, бастаған ісін аяқтау үшін. Ал Тедди атты бір жігіт оқтармен тапаншаны алып Хеджді атпақшы болады. Бірақ Хедж автобустың темірін жұлып алып, бұзақылардың бастығын соққылай бастайды. Мойнына тиген соққыдан кейін Тедди демала алмай қалады. Хедж оның мойнына түтікше жалғап, демалуына мүмкіндік береді. Простите за беспорядок. Сосын түн жарымда үйіне қайтқан Хедж әйелі әлі ояу екенін көреді. Хеджті көрген Бекки тағы не бүлдірдің деп айтады. Өйткені Бекки Хеджтің өткені жайлы жақсы білетін. Сосын Бекки оның жараларын жуып жатқанда Хедж әйелімен баяғыдай байланыста болуды қалайтынын айтады. Просто знай, что я скучаю. Бұл кезде түнгі клубта Юлиан атты мафиоз ішіп алып караокеде орысша ән айтып жатты. Сосын ол партнерлерімен кездесіп бір қатар қара жұмыстарды талқылайды. Олар Юлианды жеңіл адам деп, оған сенбейтінін айтады, бірақ Юлиан өзінің қауіпті адам екенін дәлелдейді. Ол қолына бокалдың сынығын алып, партнерлердің бірін сол жерде өлтіріп тастайды. Мұны көрген партнерлері одан қорқып Юлиан үшін тос көтереді. Сосын оған қоңырау шалып, інісі Тедди жатқан ауруханаға шақырады. Дәрігерлер оған Теддидің миына қатты зақым келгенін айтады. Сэр, мы поддерживаем его дыхание, но мозг практически мертв. Юлиан Теддидің жолдастарын аяусыздықпен тергей бастайды. Мұның артында кім тұрғанын сұрайды. Юлиан! Кто так отмудохал моего брата? Черт один! Наехал не по делу! Один? Хеджтің танысы Герри Юлианның қол астында жұмыс істейді. Ол Хеджге Шаштараз деген кісіні тауып, Юлиан жайлы барлық мәліметті содан ал деп кеңес береді. Хедж Юлиан жайлы мәліметтермен бөлісетін орталыққа барады. Онда Юлиан өте жауыз және қауіпті адам және орыс мафияздардың пенсионный фондының бастығы екені айтылады. Бұл уақытта Юлиан программист қызға Хедж жайлы бар мәліметті табуын бұйырады. Ал ол қыз ФБР агентіне шантаж жасау арқылы мәліметтерді сұрайды. Сосын программист баяғыда Хедж жауыз киллер болғанын білген соң қауіп төніп тұрғанын біліп, бастығының жұмысынан кетеді. Я ухожу, денег не надо. Дальше. Ал Юлиан жұмысшыларына Хеджті тауып, оны тірі әкелуді бұйырады. Бұл уақытта кешкі ас ішіп жатқан Хедж күдікті көліктерді көзі шалады. Ол қауіп төніп тұрғанын сезіп, отбасына жертөлеге тығылуды айтады. Сосын ол үйдегі барлық жарықты өшіреді. Үйге қарулы әскерлер кіріп келеді. Хедж олардың бірін атып, бірін пышақтап, тағы бірін ұрып өлтіре бастайды, бірақ мойнынан электрошокер алып қалады. Сосын бандиттер Хеджті багажникке салып, Юлианға апармақшы болады. Бірақ Хедж өзіне келіп, өрт сөндіргіш арқылы көлікті аварияға ұшыратады. Сосын Юлианның бір адамнан басқа бәрі өледі. Никогда раньше не видел черных русских. Сам в шоке. Өлім аузында жатқан бұзақы Хеджтің баяғыда кім болғанын сұрайды. Ал Хедж аудитор болғанын айтады. Негізі ол барлығын қорқынышта ұстаған жалдамалы өлтіруші болған. Сосын Хедж қауіп төнуі мүмкін деп әкесін ескертеді. Сөйтіп үйіне барады. Отбасын жертөледен шығарып қауіпсіз жерге жібереді. Үйіндегі өлгені бар ма, тірісі бар ма, бәрін жинап, бокалға виски құйып, өзінің өткені жайлы айта бастайды. Ну что, парни, сэляви. Заңсыз істермен айналысатын адамды жазалау жайлы бір тапсырманы еске алады. Бірақ күнә жасаған кісі шынайы кешірім сұрап,
тәубесіне келген екен. Содан кейін ол кінәліні жібере салған. Арадан уақыт өтіп, Хедж ол адамды қайта іздеп тапқан. Ол адам өз отбасымен бақытты өмір сүріп жатқанын көрген. Хедж оның өміріне қызығып, бұл ойыннан шығуына себеп болған екен. В общем, сосын ол қызының браслетін тауып алады, кейін үйін өртеп жібереді. Движок 4.9, разгон-то сотни. А вот это мы сейчас и выясним. Ол өзінің ісіне мақтаншақ көршісінің көлігімен баруды ұйғарады. Бұл кезде Юлианның екі адамы Хедждің әкесі тұратын қариялар үйіне барады. Олар Дэвидті ұйықтап жатқанда ұстап алмақшы болады, бірақ Дэвид шабуылға дайын жатқан. Ол бір бұзақны атып тастайды, ал екіншісін қылқындырады. Пожалуйста, Дэвид, сделай телек потише. Хедж Эддиге фабриканы сатып алам деп алтын ұсынады, ал Чарли бұған қарсы болады, себебі ол жұмыссыз қалайын деп тұр. Ал Хедж оны сабасына түсіреді. Эдди мен Хедж келіседі, сосын Хедж фабриканы шабуылға дайындай бастайды. Кейін Хедж Апшаққа аттанады, ондағы Юлианның барлық адамын өлтіріп, ақшаларды өртеп жібереді. Сосын Юлианның клубына барып, жайбарақат тамақтанып отырады. Юлианның адамдары оны қоршап алады, бірақ Хедж саусағында байланған гранатаны көрсетеді. Бұл оның қауіпсіздігі үшін. Юлиан адамдарын жібереді. Хедж Юлианға оның барлық ақшасын жоқ қылғанын айтады. Юлиан Апшақтың жоғалғанына қатты жынданады. Хедж оған бәрін жаңадан бастауды айтып кетіп қалады. Бірақ Юлиан мен оның адамдары артынан аңдиды. Ол форсаждағыдай бір-екі әрекет жасап, бірнеше адамды өлтіреді. Сосын оларды өзі құрған тұзаққа алып барады. Хедждің өлуіне сәл қалады, бірақ Дэвид пен Гэри оны құтқарады. Олар барлық бұзақыларды қыра бастайды. Сосын киллер отбасы Юлианмен бірге бір қалады. Юлиан Апшақ үшін кек алғысы келеді. Ал Хедж граната алып, оны оқ өтпейтін айнаға жабыстырып, Юлианға қарай жүгіреді. Граната атылып, Юлиан өледі. Хедж Гэри мен Дэвидке рахметін айтып, полицейлер келмей тұрып кетуін өтінеді. Сосын орнаған хаустың ішінен мысық тауып алады, телефонын алып әйеліне қоңырау шалады. Екінші рет шанс беруін өтінеді. Сосын кадр қайта тергеу бөлмесіне ауысады. Хедж тергеушілерге ешкім емес екенін айтады. Сол кезде оларға қоңырау шалынып, күдіктіні босатуды бұйырады. Кейінгі кадрда жаңа үй сатып алмақшы болған Бекки мен Хеджті көреміз. Олардың риэлторына қоңырау шалынып, тұтқаны Хеджге беру айтылады. Сосын Бекки риэлтордан мына нәрсені сұрайды. Кстати, а в этом доме имеется... Подвал. В общем, фильм қанға толы, өте қызықты, сюжеті де өте керемет. Кешкі қаралымға ұсынамын. Обзор ұнаған болса лайк басып, пікір жазып, каналды жоғалтпас үшін тіркеле кетіңіздер.